Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз фетр матасынан өте оңай жасалатын органайзердің жасалу жолын үйренетін боламыз. Ол үшін ең алдымен менің каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Ол үшін бізге қажетті заттар осындай 4 бұрышты кез келген түстегі фетр, қайшы, ине жіп қажет болады. Ең алдымен 4 бұрышты фетрімізді алып, 4 бұрышын осылай қиғаштап қиятын боламыз. Сәл ұзынырақ қиып, осылай 4 жағын қиып, енді ортасындағы қиықтың ортасына екі жағындағы қиықтың ұшын бір-біріне жалғап, ине жіп арқылы тігетін боламыз. Осылай тігіп шығамыз. Міне тігіп алдық. Енді екінші жағында дәл солай қиығын ортасына жіберіп, екі жақтағы қиықты бір-біріне ұштарын тігіп шығатын боламыз. Міне екі жағын тігіп алдым. Енді ішіндегі қиықтардың ұштарын бір-біріне жалғап, тағы да тігіп шығатын боласыздар. Мен сіздерге бұл көрсетіп жатқаным жай ғана үлгі. Кез келген көлемде істеп жасап алсаңыздар болады. Өте тез дайын болады. Ең үлкен размерін жасап, киімдеріңізді салып қоюға болады. Ал мені үлгіні өте кішкентай болып шыққандықтан әшекей бұйым салатын органайзер қылып қойдым. Өте әдемі болып тұрады. Назарларыңызға көп рахмет.